Атырау облысына қарасты Жылой ауданының диқаншылары су тасқыны зардабын тартып, шығынға ұшыраған. Арнасынан асқан жем өзені жағада тұрған егістік жерлерді басқан. Дегенмен бүгінде шаруалар қайтадан іске кіріскен. Толығырақ тілші тарқатады. Жылойлық шаруагер Ізімғали Қарабалиев егін егумен айналысып келгеніне 30 жылдан астам уақыт болған. Ол биылда әдеттегідей тұрғындарды қажетті өніммен қамтамасыз ету үшін дән егуді ерте бастаған. Дегенмен тасқын зардабынан жері су астында қалған. Судың тасқынына байланысты жай қалып қойып отырмыз. Алдында бір 30 гектар жер ерте салып, ол енді судың астында қалып қойды. Сосын жерімізге көп болмады. Сол әр жерге бөліп-бөліп бір 35 гектар жерді қайтадан осы ашық жерге салып, осы халықтың еріне бірдеңе тигізейік деп талаптанып жатырмыз. Сол үйінің орталарында сол қауын қарбызымызды ептеп жайлап сатып бастайтын едік. Биылғы енді бүкіл елге белгілі ғой, енді осы су тасқынының зардабынан жай қалып қойып тұр. Жылой ауданында 100 гектардан астам жер су астында қалған. Жауаптылардың айтуынша қазіргі уақытта қалған жерде тиісті жұмыстар жүргізілуде. Ережеге сәйкес 4 шаруашылықтың егіндері барып тексеріліп, актеліп хаттамалар жасалды. Соң шығымдары дайын, қазір де комиссия мүшелерімен акт жасалып ауданға тапсырылды. Бүгінгі қаражат мәселесі байланысты әзірге төленген жоқ. Тасқын зардабын тартқан аудандағы шаруалардың шығындары 95 миллион теңгені құраған. Жауаптылар сөзіне сенсек, қаражат бөлінген соң олар келтірілген шығын үшін толық өтемақы алмақ. Руслан Құмар, Айбек Қуандықұлы, ТДК 42, Атыраудан.